Солтүстік Қазақстан облысында баспаналарын өз аттарына аудара алмадық деген 30-ға жуық адам әкімдікпен соттасып жүр. Нұрлы көш бағдарламасымен ата жұртқа оралған қандастар кезінде үкіметтен алған үйлерінен шығарылуымыз мүмкін дейді. Ал әкімдік қызметкерлер өз үйлерінде тұратын дәлелдейтін қолдарындағы бір түбіртек қағаздан басқа ешқандай келісімшарт құжаттарды бермей жатқан көрінеді. 2010 жылы Қазақстанға Өзбекстаннан көшіп келген Розыбай Шамұратов жергілікті әкімдікпен бірнеше жыл соттасып жүрген қандастардың бірі. Сөздерінше Қызылжар аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер өздері 8 жыл бұрын берген үйге заңсыз кіріп алдыңдар деген көрінеді. Бірақ Розыбай оған келісім шартты бермей созбалаңға салған шенеуніктердің өздерін кінәлайды. Нұрлы қош программасымен үйлер беріліп жатқан екен. Осы программамен осы үйді маған берді үкімет әкімшілікте. Сонымен 5 жылдан кейін үй өз аттарыңа түсет, прописка отырасыздар деп ауызеке айтылды. ЖКХ бізден талеп етті, айна договорға отырып, айна осыншадан төлейсіздер, 12500-ден ба төлейсіздер деп. 5 жыл бойы барлық міндеттемелерді орындадық дегендердің қолдарында мына бір түбіртек қағаз дәлел ретінде ғана бар. Бірақ оған қарамастан биліктегілер бір күні үйлерімізден қуып шығама деп қорқамыз. Баспананы атымызға аудармаудың мың түрлі тәсілін қолданып жатыр дейді көпшілік. Барлығы 29 отбасы осыған ұқсас жағдайға тап болыпты. Өз елімізге келіп сиған болдық. Балдарына қорқан бірнеңе қылып қояма өз жерін деп. Немеремен бал қысым айтады. Так не могу жить, не могу дейді. Аудандық атқамінерлер баспананы жалдау туралы келісімшартты жасауға міндетті дейді. Барлығы қағаз жүзінде бекітілу тиіс екенін айтады. Статус жилья коммунальный. Олар коммуналдық меншіктегі үйлер. Мемлекеттік мүлік туралы заңға сәйкес келісімге отыру керек еді. Сонда құны есептеу әдісімен есептеледі. Олардың ондай құжаттары жоқ. Алдымен азаматтық алу үшін қиналдық деген қандастар Қазақстанға келгеніне біраз уақыт өтсе де баспана алмай, тіркеуге тұра алмай жүрміз деп жоғарыдағы биліктен көмек сұрайды. Руслан Жасұланұлы, Данияр Темірғалиев, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.